1939 жылы тамыз айында Мәскеуде өткен бүкіл одақ ауыл шаруашылығы көрмесіне қазақ жерінен 150-дей өнерпаз аттанып, оның ішінде Мацусин жетекшілік еткен хор, хореограф Жуковтың бишілер тобы, Жаппасбаев басқаратын домбырашылар ансамблі, Қызылорда облысынан 14 өнерпаз қатысқаны Мұхамеджан Рүстемовтің өткен күннің белгісі мақаласында айтылған. Мәлік Жаппасбаев Мәскеу сахнасында өнер көрсеткен алғашқы дирижердің бірі. Мәлік Жаппасбаевтың әні Абай жыры. Бұрынғы атауы Ленин томы қолымда. Сөзін жаңартқан Сәкен Сыбанбай. Өңдеген Латиф Хамиди. Оркестрге түсірген Ермек Өміров. Солист халықаралық конкурсының лауреаты, әнші Диар Нұрсұлтан. Дирижер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бейімбет Демеуов. Come on!